Өмір деген осылай. Ат айналып тазығында бат деп. Bir gün бұлай, bir gün осылай. Өтеді, кетеді, қайда айналып кетеді. Ассалаумағалейкум аға. Уалейкум ассалам. Қалайсыз? Жақсы, Аллаға Сізге келдім аға. Ауылда барлығы сізді ақыл көй дейді, ақыл айтады дейді. Дұрыс әңгіме айтады дейді. Сізден бір ақыл сұрайын деп келдім мен де аға. Не болып қалды? Тыныш па інім? Тыныш болғанда ұл өсіріп отырмыз, қыз өсіріп отырмыз. Ұлым бетімен кеткен көргенсіз. Қайда жүрген білмеймін. Қызым үйге қонбайды, қаңғы бас. Әйеліміз екеуміз ырылдасамыз да жатамыз. Ұрсамыз да жатамыз, бетіме шабат та жатады. Оның бәрі бір ақшаның жоқтығынан ғой. Жұмысым да жүрмей қалды. Өмірден шаршап кеттім аға. Қандай ақыл айта аласыз? Інім, әрдайым мынаның қасында алып жүр. Жақсы аға, рахмет. Сау болыңыз. Жолың болсын, інім. Бұл түрлікте жақсы жағынан шешіліп кеттім, әке. Енді бұл бизнесін жүрген. Бізде уақыт жоқ қой, әке, уақыт жоқ. Сауна не болды бағана? Бір жақсылап демалайықта заказ беріп қойдың ба? Звондап қойғым, дайын сауна. Мәке, мына жерде бір ақыл көй бір етікші бар. Жұрттың бәріне ақыл айтқыш. Ғұлама. Етік тіккеннен басқа қолынан дым түк те келмейді. Сол етік тіккеннен неше жыл болды етік тігіп отыр әлі. Барып прикол тастап қайтайықшы. Ассалаумағалейкум, братан. Уалейкум ассалам. Тандыңыз а? Я тандым. Ұлды ұяға, қызды қияға қондырдым. Тіршілігім болса жүріп жатыр. Аллаға шүкір. Миллионерлердің қатарына қосылдым, байлардың қатарындамын. Бәрекелді. Әйеліміз екеуміз тату-тәтті өмір сүріп отырғанымызға бірнеше жыл уақыт өтті. Енді қандай ақыл айта аласың, братан? Інім, саған ақыл айтар болсам, баяғы мен берген қағаз жоғалтып алма. Сау бол, інім.